Абайдың Жидебай бөрлі мемлекеттік қорық музейінде абайтанушы, әдебиет сыншысы, музей саласының ардагері, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қызметкері, құрмет орденінің иегері Төкен Ибрагимовтың 85 жылдығына арналған еске алу кеші және Абай деп соққан жүрегі тақырыбындағы көрменің ашылу салтанаты өтті. Шараға мәдениет және өнер саласының өкілдері, зиялы қауым, ғалымның көзін көрген замандастары, жақындары мен шәкірттері қатысты. Белгілі жазушы әдебиет пен өнер зерттеушісі Төкен Смайлұлы 1976-2010 жылдары Абай музейіне басшылық еткен уақытта Абайдың әдеби мемориалдық музейінің Абай және Мақаншы аудандарындағы бөлімдер ашылып, Абайдың мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейі болып қайта құрылды. 1997 жылы Семейде Алаш арыстары Мұхтар Әуезов, Абай ауданында Көкбай Жанатайұлының, Шәкір Әбенұлының музейлері, Шәкірінің саят қорасы экспозициясы жасалды. Жиналғандар әдебиет пен өнер зерттеушісі Төкен Смайлұлының қазақ әдебиетінің өрістеуіне қосқан үлесін айрықша атап өтті. Бұл тұлғаның еткен еңбегімен төккен тері бұл келешек ұрпаққа, бұл жалпы барлық әдебиет сүйер қауымға берері көп деп есептеймін. Себебі қазіргі уақыттағы өмірін өнерге, оның ішінде Абайға, Шәкәрімге, Абайдың мұрасына, оны насихаттауға арнаған адамның, ағамыздың еңбек жолы қазіргі уақытта ол ұрпаққа үлгі. Сондықтан соны үлгі деп өлуіміз керекпіз. Пайдасы сол. Төкен Ибрагимов оқырман қауымын жылы қабылдаған өлең өрісі, толқын толғау, оймен оңаша кітаптары мен 200-ден астам ғылыми мақалалардың авторы. Бұған қоса Төкен Ибрагимовтың қолдауымен талай талант өнер өлкесіне қанат қағып, ұлағатты тұлға болып қалыптасты. Шараға жазушының туған туыстары, балалары мен ұрпақтары келді. Енді оқысы маған әке болды, бірақ өзіміз көзімізбен көріп, құлағымызбен естіп өнеге алдық. Адал адам болды, еңбекшіл адам болды. 33 жылдың арасында ол кісі бірақ рет 30-ке шықты. Оның 30-ке шыққан жағдайы бірінші немересі туғанда 40 күн өзі бақты соны. Одан кейін болды. 30 деген нәрсені ол кісі көрген емес. Өйткені мына абайтану, абайды насихаттау, ол айтады ғой, 24 сағат сүткісіне жетпейтін ол кісіге. Ол кісінің жоспары, алдағы жасайым деген жұмысы өте көп болды. Ол кісі тырысып, уақыттан кішкене озайын деді ме, уақыт жеткізе алмайтын сондайға. Сондай-ақ кеш барысында Абай деп соққан жүрегі тақырыбында көрме ұйымдастырылды. Көрмеде Төкен Ибрагимовтың өмірі мен шығармашылығынан сыр шертетін бірнеше фотосуреттер, қолжазбалары, күнделігі, жеке заттары және медальдары қойылған. Жалпы 60-қа тарта жәдігер қамтылып отыр. Бір ай уақыт ішінде жұмыс істейді. Саналы ғұмырын Абай музейін арнады ғой. Мен музей қызметкері ретінде оқысының өмір жолдары маған өте қызықты. Жай ғана осы музей осы ғимаратта ғана жұмыс істеген екен. 76 жылы 37 жасында музейге директор болып келген екен. 33 жыл директор болған ол кісі музейде. Сонда музей осы залда ғана жұмыс істеген. 7 зал ғана. Және музей құрамына Жидебайдағы музей мен осы Романишев ғимараты ғана болған. Осы музейді үлкен төрт көшені алатын үлкен кешенге айналдырып отыр ол кісі. Музейдің қорын байытуға, осы абайтану мәселелеріне қатқысыз қызмет еткен зор еңбек сіңірген тұлға, ол кісінің жаңағы ұлылар жолындағы еңбегін қазақ қауымы ұмытпайды деп ойлаймын. Алдағы уақытта Абайдың Жидебай бөрлі мемлекеттік музей қорығында жыл көлемінде Төкен Ибрагимовтың өмірі және еңбек жолын насихаттауға арналған шаралар жалғасын таппақ. Жұлдызай Маратқызы, Аслан Ертісбаев, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.